Елімізде жыл сайын 4000-ға тарта қыз келіншекте сүт безі рагы анықталады. Бұл аты жаман аурудың алдын алумен қарыстырудың ең үлкен жолы тұрақты түрде жылына 2 мәрте тексерістен өтіп тұру керек екен. Бүгін біз осы бағытта маманнан қажетті кеңестер алу үшін Астана қаласы онкологиялық диспансерінің бас дәрігері Мұхтар Есенжанұлы Төлетаев мырзаны студиямызға шақырған едік. Мұхтар аға, қош келдіңіз. Енді бұл аты жаман қатерлі ісік ауруында қай жастағы қыз келіншектер көбіне шалдығады және бұның алғашқы симптомдары қандай? Соңғы 7-8 жылдың ішінде сүт безінің рагы елімізде де Астанада да бірінші орынды бермей тұр. Ең көп кездесетін ауру жаңалықтың ішіндегі сүт безінің рагы бірінші орында. Қай жастағы келіншектер? Көбінесе біздің статистикалық мәліметтерге жүгінсек, 48 жас пен 70 жастың арасындағы әйел адамдар жиі ауырады. Балалы әйелдерде көбірек кездесе ме, әлде керісінше баласы жоқ, тұрмыс құрмаған келіншектерде көбірек па? Енді ондай біз сараптама жасаған жоқпыз, бірақ әйел адам дүниеге бала әкелу үшін жаратылған дейді ғой, сондықтан неғұрлым жаңағы өмірдегі барлық сәттер болса, балалық шақ, жаңағы жас өспірім, одан кейін тұрмыс құрып бала көтерсе, жаңағыдай бұндай аурулардың сиреуі әбден мүмкін ғой. Мүмкін, иә. Сондай ақ бұл аурудың алғашқы кезеңінде ешқандай белгі болмайтын сияқты. Біраз уақыт өткізіп алып, кейіннен оны біліп жатады. Сондықтан жалпы рак қай түрі болсын, бастапқы уақытында ешқандай белгі бермейді. Ол белгі берген сәтте ол уақыт өткеннің белгісі болып саналады. Өйткені ол өсіп, жан-жағындағы қосалқы қан тамырларын, нерв жүйесін ығыстырып, ауырсынуы пайда болады, немесе ісінеді. Сондықтан ол сәт кешіккеннің белгісі болып тұрады. Енді жаңа мен бағдарламаның басында айттым ғой, жылына 2 рет тексерілу керек деп. Сіз жаңа айтқандай, скрининг бағдарламасы бар. Одан бөлек, жылына 1 рет кем дегенде медициналық тексеруден өтуге құқысы бар әр адамның. Сондықтан жаңа скрининг бағдарламасы бойынша әр 2 жыл сайын бір мысалы, біздің елімізде қазір 50 жас пен 60 жасында арасында скрининг бағдарламасы өтеді. 50 жас, 52 жас, солай әр 2 жыл сайын бір скрининг бағдарламасымен тегін өтеді. Ол әр емханада маммограф деген рентген аппараты бар. Соған түсіреді дағы, оның жаңағы бейнесін біздің орталыққа келеді. Бізде орталықтандырылған маммологиялық орталық деген бар. Ол жерде бірнеше маман жаңа суретті бейнені қарап, соның ішінде өзгерістер бар болса, біз сол келген емханаға сондай хабарлама береміз, осындай адамда осындай өзгеріс бар, ары қарай тексеру керек деп. Дұрыс. Енді мынау студиямызға арнайы алып келген бұл енді заттарға тоқтасақ, мынау енді сүт безінің анатомиялық срезі дейді, жаңа қарап отырсақ, мынау адамның кеудесі, мынау қабырғалар, мынау сүт безінің жанынан қарағанда көрінісі. Ішкі құрылымы, қан тамырлары, сүт безінің жаңағы бөлшектері, сүт жаңағы пайда болатын үрпісі. Осының кез келген жерінде жаңағы ісік пайда болуы мүмкін. Бұл бастапқы уақытта қатерлі емес болуы мүмкін. Жаңағы фиброзды, кистозды, мастопатия дейді. Ол жаңағы әр осы сүт безінің кейбір аумағында, кейбір жерінде қатайған түйіншек пайда болады. Ол түйіншекті, мысалы, бақылау керек пайда болса. Әр әйел адам өзін өзі қарау керек. Мысалы, айнаның алдына қарап, екі сүт безінің тепе-теңдігі, сыртқы терісінің түсіні өзгермеуі, жаңағыдай түйіншектің болу болмауы, түйіншекті өзінің қолымен сипап көруге болады. Қолтық астындағы бездерді сипап тексеріп отыруға болады. Сондықтан айына бір, жылына бір жаңа көңіл бөлсе, сонда уақытында жаңа әрекет жасап, ем жолдарын қолдануға болады. Ал үлкен кісілер дәрігерге баруға, мысалы маммологқа немесе гинекологқа дәрігеріне баруға ұялады.
жасымыз келсе келді. Уже не іздеп жүрдіп, енді біздің әзірше менталитетіміз сонды. Сондықтан бүгін күні үй алып керек жоқ, ол денсаулыққа байланысты нәрсе. Ал мынау көріністер бұл жаңағы сүт безінің мынау ішін құрылымында жаңағы түйіншектер бар әртүрлі. Мына жерде түйіншектердің көп пайда болғанын белгісін көріп тұрсыз. Ал екінші жағдайда? Мынада мынау міне ары қарай кесіше ішке тартылып тұр. Ол ар жағындағы жаңағы ісік терінің ішкі қабатын тартып тұр. Мінекей. Анау көріністі тағы да мына түрі өзгерген, да? Түрі өзгерген, көрдіңіз бе? Анау апельсиннің қабығы сияқты. Ол ісіктің жаңағыдай түсі өзгерген, түсі өзгерген, одан кейін сыртқы өзінің суреті өзгерген. Бұл енді нағыз асқынған түрі болған ба? Бұл ең асқынған түрінің көрінісі. Сондықтан бүгін күні біздің елімізде сүт безіне жалпы рактың алдын алуға үлкен көңіл бөлініп жатыр. Жаңағы диагностикалық мүмкіншіліктер, ем жолдарының барлық түрлері бар. Мысалы, шетелде қандай ем болса, бізде де соның бәріне қол жетімді. Енді бұл аурудың жалпы бірден бір емі деп айтамыз ба? Мынау дер уақытлы қыз баласының тұрмысқа шығып, және баласының көп болғаны, ол жақсы әсер береді. Осындай ауруға шалдықпауға бірден бір көмек деген де жиі естейміз, сол қаншалықты тұрасыз? Оның жаңа сөздің не жаны бар ол сөздің. Енді жалпы қыз бала дүниеге келгенде әртүрлі суық тиюден, жаңағы жарақаттан, мысалы сүт безі кішкентай қыз балада әлі жоқ қой, бірақ сол жерге жарақат жасамау, жарақат тигізбеу, сол мәселелер қолға алынса уақытында көңіл бөлініп, болашақта жаңағы сүт безінің рагы, немесе жаңағы басқадай түйіндер пайда болу неғұрлым азаяды. Одан кейін бұл сүт безі, мысалы, жаңғыз бөлек қана өзі адамның ағзасында жоқ қой, әйел адамның. Жаңағы дүниеге бала әкелетін жолдары бар дейді, жыныс бездері бар дейді. Соларға әртүрлі инфекциялар пайда болса, оның барлығы ішкі ағзаның тепе-теңдігін бұзады дағы, соның түбінде жаңағы ағзаның гормоналдық тепе-теңдігі бұзылып, осының барлығы түбінде жаңағы ісікке әкелуі мүмкін. Сұйықтықтың білінуі және үрпіден мысалы сүт пен омыраумен емізбей жүрген әйел адамның үрпісінен сұйық шықса, ол да бір өзгерістің сүт безінде өзгеріс бар екенінің белгісі. Ал енді жаңағыдай түйіншектерді сезінген жағдайда өздері елдегі анау алыс шалғайдағы мамолог дәрігері жоқ, маманы жоқ жердегі мысалға жас аналар сондай сезген жағдайда өздері ыстық басып, уқалап массаж жасап, әртүрлі капустаның жаңағы қабыршығын басып, түрлі амал айлалар бар ғой. Сондай жасаған қаншалықты дұрыс? Әлде бірінші маманға көрініп, содан кейін бар? Жаңағыдай кез келген денеде пайда болған ісік болсын, жаңа ол қатерлі ма, қатерлі емес ісік болсын, сүт безі болсын, басқа қай кез келген мүшесінде адамның ағзасында бір пайда болса, сондай түйіншіктер, ісіктер, оны ешқашан қыздыруға болмайды. Қыздыруға болмайды. Ешқандай жаңағы капустының жапырағы дейді, немесе басқадай бір компрестер қойады қыздыратын. Бал жағып жатады, түрі көп. Оның ешқайсына жасауға болмайды. Халықтық емдердің ешқайсын жасауға болмайды дейді құрметті адамдар. Сондықтан бүгін күні жаңа диагностикалық мүмкіншіліктер мол. Ультрадыбыстық зерттеу, рентген, цифрлы рентген маммография деген жолы бар. Одан керек болса жіңішке инемен анализ алатын жолдары бар. Немесе жаңағы сол ісікті жаңағы арнайы инемен кесіп, ертең анализ жасап, оның ішінде қатерлі жаңағы жасушалар бар ма, жоқ па, соны анықтаймыз дағы, одан кейін жаңағы ем жолын тағайындаймыз.
Ал енді осы дертке шалдыққан жағдайда құлан таза айығып кететін жағдай болды ма? Мысалы, бастапқы уақытында, ең бастапқы стадиясы дейді, сатысында бұл сырқат анықталса, жағы ота жасалаттағы ол адам толық жазылғанына жазылды деп айтуға болады. Тек қана сүт безі емес, басқа қай кез келген рактың, мысалы, ең бастапқы стадиясында диагноз қойылса, сол жерді сылып алып тастаймыздағы ол адам мүлдем сауығып кетті деп айтуға болады. Сол үшін, яғни, уақытылы дер кезінде қаралу керек дейсіз ғой. Рахмет, Мұхтар аға, пайдалы кеңестеріңіз үшін. Құрметті аналар, енді бұл сұхбаттан ой түйетін болсақ, әрине, жаңа бағдарламамыздың басында да айтып жатырық қой. Жылына екі рет маммолог маманының кеңесіне жүгініп, тексерісінен өтіп тұру қажет. Ақпарат жетпегендіктен кейде қыз келіншектер жылына екі мәрте тексерілу біршама қаражатты талап етеді деп ойлайды. Ал шын мәнінде әрбір азаматтың тұрғылықты жерінде онколог дәрігерге қаралу тегін екенін еске саламыз. Қыз келіншектерді осы бағдарламадан кейін емханаға барып, маммолог дәрігердің алдынан өтуге шақырамыз.